31 арнаның эфирінен шығып жүрген «Кел татуласайық» жобасының бір емес екі бірдей кейіпкері баспаналы болды. Өздерінің басына түскен тағдыр тауқыметін көпшілік алдында бүкпесіз айтқан бағдарлама қатысушыларына қайырымдылық қорларымен қалтал азаматтар қолдау көрсетіп жатыр. Үйлі болғандардың бірі үш баласын бауырына қысып моншада өмір сүріп жатқан жалғыз басты ана болса, екінші кейіпкер ересек жігіттерден қорлық көріп, кәмелеттік жасқа толмай жатып жүкті болып, ана атанған бойжеткен. Ендалада гүлдей құлпырып, еркін өсудің орнына әлдебір қыз көйлердің ойыншығына айналған қызғалдақтың тағдыры ауыр. 14 жастағы өрімдей қызды бір топ жігіт еркінен тыс сыртқа кетіп, аяусыз арын қорлаған. Сол оқиғадан кейін қызғалдақтың жатырына бала бітіп, ол ерте жастан ана атаныпты. Алайда бұл қылмыс белгісіз себептермен жабылып, аты жөні анық болса да қыз көйлер сотталмаған екен. Бұл істі соңына дейін жеткізуге бекініп отырған бойжеткен «Кел татуласайық» бағдарламасына әділдік деп келген екен. Ол менің өткен өмірім ғой. Мен ақ кінәлі қыла беріңіздер, мен ақ кінәлі болайын. Кәмелеттік жасқа енді толған қыздың басына түскен тағдырына бейжай қарап тұра алмаған Көңілбай Шүкенов есімді кәсіпкер бағдарлама барысында оған пайсыз ипотека ұсынып, пәтер кілтін табыс етті. Баспананың алғашқы жарнасын Асыл Адам қайырымдылық қоры өтеп беріпті. Әкесімен бірге жалдамалы пәтерде тұрып жатқан қызғалдақ енді өз үйіміз болады деп қуанып отыр. Айтып жеткізе алмаймын, шын айтамын. Кәдімгідей күшті, бағандай сенбейсің да өз өзіңе, аяқ астына сондай не келіп тұрғаннан кейін. Енді алланың несі ғой, енді бір жаңағыдай қолдауы, көмегі. Мен бұл баспанамен айта алмаймын то, что мен өзім алдым или өзім не істедім демеймін. Аманат хоум және 31 арнаға жаңағы «Кел татуласайық» бағдарламасына көп рахмет. Реалити шоудың тағы бір кейіпкері үш баласымен бірге моншада тұрып келген жалғыз басты ана Гүлшат Тучева да қайырымды жандардан қолдау көрді. Данияр Амантайұлы атты азамат оның бір жылдық пәтер ақысын төлеп берсе, «Хикмет» қайырымдылық қоры 6 миллионға пәтер алып береміз деп уәде етті. Сондай-ақ Гүлшаттың жүрек мұңы мүгедек бала да медициналық көмек көрсетілетін болды. Көптен бері көріспей арыздасып жүрген ағайында аман сәлемі түзелмей жүрген туысты ат құйрығын кестім деген дос шаранды табыстырып жақындастыруға бағытталған реалити шоу күн сайын сағат 14:00-де эфирге шығып жүр. Жанар Жолтаева, Влад Шишко, Информбюро, Алматы.